Бүйрек ауруының себептері неде? Бүйрек қызметінің бұзылуының бірнеше себептері бар. Көп тараған екі себебі. Диабет және қан қысымының жоғары болуы. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистрі Мыңжылқы Берлғожаев. Бүгін біз бүйрек қызметінің бұзылуы және қазіргі пандемия кезінде қандай асқынулар болуы мүмкін деген сұраққа жауап іздейтін боламыз. Бүйрек қызметінің бұзылуы. Бүйрек ағзамыздағы өмірлік маңызы зор мүше. Ол негізгі қызметі қанды тазарту және оның химиялық теңгерімін реттеу. Сау бүйрек шамадан тыс суды және зат алмасу өнімдерін шығару арқылы қанды тазартады. Сонымен қатар сүйекті қатты күйде, ал қанды таза күйде сақтап тұратын гормондарды түседі. Бүйрек аурулары егер бүйрек зақымданатын болса, науқастың дәретке бару мүлден тоқтайды, немесе шығатын зар мөлшері бір шама кемейді. Ал тіршілік ету өнімдерінің шығуы жалғаса береді. Қанда осындай тіршілік ету өнімдерімен су жинала береді. Мұндай күй уремия деп аталады. Қол мен аяқтың ісінуі демікпенің пайда болуы мүмкін. Күре тамырдағы қан қысымының көтерілуі мүмкін. Ағзаның эритроциттерді түзуі төмендейді. Тез шаршау, жүректің айнуы, тәбеттің жоғалуы байқалады. Уремияны емдемесе, науқас талып, есін жоғалту сынды күйге түседі. Нәтижесі қайғылы жағдаймен аяқталады. Бүйректің жалпы жұмысқа қабілеттілігінің 15%-ға дейін жоғалуы және одан төмендеу бүйректің жеткіліксіздік ауруы деп аталады. Бүйректің бұзылған қызметін қалыпқа келтіретін жалғыз амал диализ немесе бүйректі ауыстырып салу трансплантация. Бүйрек қызметін бұзатын екі себебі бар дедік. Соның бірі диабет немесе қазақша айтқанда сусамыр ауруы. Диабеттің екі түрі бар. Біріншісі түріне шалдыққан науқастың қанында қант мөлшерін реттейтін инсулин жеткіліксіз бөлінеді. Ал аурудың екінші түрінде бөлінетін инсулин тиімсіз түрде пайдаланылады. Міне, ағзада осындай ауытқулардан қант мөлшері артып, ағзада жинала бастайды. Осының кесірінен бүйрек қызметі бұзылады. Бұл дертті уақытылы бақылап емдемесе, науқаста бүйрек ауруы туындайды. Жоғары қан қысымы гипертония, қан жүретін тамырлар қабырғасындағы қанның қысымы артқан кезде күре тамырдағы қан қысымы да артады. Ал бұл бүйректің ұсақ қан тамырларын зақымдауы мүмкін. Яғни бүйректің сүзгілену үрдісінің қалыпты жүруіне кедергі келтіреді. Қан қысымының жоғары болуы науқастың жалпы денсаулық жағдайына, ұстанған өмір салты мен тамақтануына тікелей байланысты. Бүйрек ауруын тудыратын негізгі екі себептің бірі осы. Бүйректің қабынуы гломерулонефрит, бүйрек ауруының кең тараған тағы бір түрі. Бүйректің сүзгі қызметін атқаратын жасушаларының қабынуы. Яғни зәрдің шығуының нашарлауы, зәрде қанның және ақуыздың болуы, көздің асты ісінуі, қол мен аяқтың ісінуі сынды белгілер байқалады. Бүйрек ауруларының басқа да себептері. Бүйректің поликистоз ауруы. Мұндай дерт көбіне тұқым қуалаушылық қасиетке тән. Зәр шығатын жолда кедергінің болуы, зәрдің бүйрекке кері оралып, зақым келтіруі мүмкін. Аталған кедергінің уретраның тарылуы салдарынан, көбінесе бүйрек тасының болуынан, ісікке немесе ер адамдардағы қуық асты безінің ұлғаюына байланысты болуы мүмкін. Сонымен қатар, зәр шығу жолдарындағы түрлі инфекциялық аурулардың қайталануы да бүйрек ауруына себеп. АқШ ғалымдарының есебінше, коронавируспен ауырған әрбір үшінші адамның бүйрегі ауырады. Жарияланған зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, Нью-Йорк штатында ауруханаға түскен науқастардың 37%-інде осы сырқат байқалғаны айтылады. Кейбіріне диализ шарасын өткізу қажет болған. Мамандар 5000-нан аса адамның ауруын зерттеген. Өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған науқастардың 90%-і бүйрегі зақымдалған. Ал ауру жеңіл түрде өткен науқастарда бұл көрсеткіш 20% төңірегінде болған. Олай болса, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік. Жақындарыңызға қамқор болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.